Атом электр станциясында жойқын жарылыс болуы мүмкін. Бірақ бұл туралы Қазақстан Халық партиясы мен Байтақ Жасылдар партиясының үндеулерінде бірде-бір сөз айтылмаған. Есесіне атом электр станциясының артықшылықтары, қажеттілігі, электр энергиясының тапшылығы жайлы көп айтылған. Құрметті партия мүшелері, ақсақ түстен кейін маңырайды демекші, сіздер осы уақытқа дейін қайда болдыңыздар? Президенттің референдум өткізу туралы айтқанына 1 жыл уақыт өтті емес пе? Ал атом электр станциясын салу қажет деген әңгіме 2019 жылдан басталған. Құрметті партия мүшелері, сіздердің ақпараттандыру жұмыстарын қоғамдық тыңдалымдардан кейін бастағандарыңыз бәрімізді қынжылтады. Оның үстіне сіздер халықтың мұң-мұқтажын жеткізіп, сөзін сөйлеудің орнына биліктің мүддесін қорғап жүрсіздер. Құрметті партия мүшелері, біз қазақстандықтар сіздерді референдум немесе сайлау